Бүгін Алматыда Қорғаныс министрлігінің өкілдері Барыс базарын дезинфекциялауға шықты. Олар карантин басталғалы бері қоғамдық орындарда залалсыздандырумен айналысып жатыр. Кезекті тазалық шарасына қанша адам жұмылдырылды? Қанша аумаққа химиялық қоспа себілді? Алдағы күндері кесте бойынша қай жақ тазаланбақ? Толығырақ тілші Жадыра Омаржан жалғастырсын. Бүгін Алматыда Қорғаныс министрлігінің 50 жауынгері Барыс базарын дезинфекциялауға шықты. Сауда орталығы түске дейін азық-түлік өнімдерін сататындықтан залалсыздандыру кешкі уақытта басталды. 50-дей әскери тас түйін дайындалып, дереу іске кірісті. Сондай-ақ, әрқайсында 6 тонна арнайы сұйықтығы бар қос техника жұмылдырылды. Олар халық көп жиналатын орындарды жақсылап тазалаулары керек. Басты назар контейнерлердің беткі бөлігі адамдардың қолы тиетін жерлерге аударылды. Жалпы әскерилер базардағы 6 қатардың бірінде қалдырмай дезинфекциялап шықты. Қазіргі таңда Алматы қаласының барлық аудандарында қызмет еттік. Ол Түрксіб ауданы, Наурызбай ауданы, Алатау, Жетісу аудандарында тағы да басқа қаладың әкімшілігі қойған жұмыстардың барлық тапсырмаларын орындау үстіндеміз қазіргі кезде. Дезинфекцияға кіріскен күннен бастап жауынгерлер қорғаныс құралдары формамен толықтай қамтылған. Тіпті жауынгерлер арнайы дайындалған. Олар қауіпсіздік шараларын да қатаң сақтайды. Әскерилер елдегі қиын сәтте қол ұшын созуға өздері ниет еткен. Айтуларынша алдыларынан еш қиындық кездеспепті, өйткені отан қорғаушылар ештеңеден де тайсалмайды. Енді біз әскери адам болғандықтан осы өзіміздің халқымыз, еліміз үшін ант қабылдадық. Сондықтан бізге қандай қиын тапсырма болса да біз оны бұлжыртпай орындауға дайынбыз. Біз халықпен біргеміз. Айта кетейік, Қорғаныс министрлігі Алматыда әлеуметтік маңызы бар 1700-ге жуық нысанға дезинфекция жұмыстарын жасады. Оның қатарында 13 базар, 32 медициналық мекеме, 31 мектеп, 65 балабақша және тағы да басқа да ұйымдар бар. Және де жауынгерлер өзге де 5200 нысанды тазалап үлгерді. Оның қатарында 241 көше, 1500-нан астам дүкен, 345 аялдама, 461 терминал барын да айта кету керек. Жадыра Омаржан, Арсен Сандыбаев, Алматы телеарнасы.